жол апаттарынан адам қазасы азаймай тұр. Заң қатаңдатылды. Осы кезге дейін ішімдік ішіп рульге отырған адам 2 жылға машина айдау құқығынан айырылып 40 тәулікке қамалса, 11 қаңтардан күшіне енген әкімшілік құқық бұзушылық кодекске енгізілген өзгерістер бойынша 1 жылға сотталып, көлік жүргізу құқығынан 10 жылға айырылуы мүмкін. Сонымен бірге машина айдау құқығынан айырылған адам тыйымды керек қылмай көлікке отырып мас күйінде ұсталса, оны жүргізушілік құқығынан өмір бойына айырады. Дәл сонда жүргізуші 1 Қарағандыда ұсталды, ал Нұр-Сұлтанда болған погоняны қазір полицейдің өзі айтып береді. Тағы бір мәселе Армения, Қырғыз және Ресейден сатып алған көліктерді тіркеу мәселесі. Тараптардың айтқан Оңғар Алпысбайұлы тыңдады. Бұл елордада 11 қаңтар күні болған оқиға. Ащы суға тойып алып қала көшелерімен жүйткіген жүргізуші бірден күдік тудырған. Жол ережелерін бірнеше рет өрескел бұзып, бағдаршам бағанын да соғып кетті. Жол қиылысында тоқтаған сәтін пайдаланып, полиция қызметкері Мадияр Султанов терезесін сындырып кіріп, автокөлікті тоқтатты. Пайдаланып қызылға тоқтаған көлікке барып, сол терезені сындырып тоқтатуға мәжбүр болдық. Өткенде есігі жабық болды. Жүргісі келді, кілт сөндіріп тастадым. Ішінде отырып итермекші болып, есігін ашып алып, екінші жағынан шығып кеттік. Мадияр былтырда дәл осындай мас жүргізушімен біраз арпалысқан. Тоқтау бұйрығына бағынбаған соң, көлігіне жабысып алып, жүздеген метр жүріп өтті. Абырой болғанда зардап шеккен жоқ. Ереже бұзушы қолға түсті. Жалпы жаңа заң күшіне енген соң елімізде 3 күннің ішінде ішіп алып рөлге отырған 92 жүргізуші анықталды. Апаттың кесірінен бір адам көз жұмды. Көлік жүргізу құқығынан айырылған 5 адам машина айдап жүрген жерлерінен ұсталды. Мынаны есте сақтаған абзал. Заңдағы ережені сақтау жауапкершіліктен қашу үшін ғана керек емес. Біз әр рөлге отырған сайын өзіміздің, қасымыздағы жолаушының және жолдағы өзге жүргіншілердің өміріне жауаптымыз. Сақ болайық. Осы аптада жүргізушілерді дүрсілкіндірген тағы бір жаңалық болды. Ішкі істер министрлігі шетелдік нөмір таққан көліктер Қазақстан жолдарымен жүрмейді деп мәлімдеме жасады. Шетелден кіргізілген көліктер 10 күннің ішінде біздің тіркеуге алынуы шарт. Асуасып Армениядан, қырасып Қырғыз Республикасынан әкелген. Солтүстіктегі көрші Ресейден темір тұлпар тасыған отандастарымыз көліктерін қазақстандық тіркеуге қоймаған. Солардың бірі Болат Әскер. Арменияда тіркелген көлік тізгіндеп жүр. Тұлпарына қазақстандық нөмір таға алмайды. Себебі көлігі Евро 4 стандартына сай емес. Бүгінгі жаңалық тесті біраз абдырап қалғанын айтады. Мен бұл көлікті мінеп жүргеніме 1 жыл болды. Енді бұны осы жаққа әкеліп те сату қиын болды. Қайтадан Арменияға апарып та сату қиын. Бұл жерде қазір жүргізілбей жатыр. Жаңа заңдар осылай болып кетті. Бұндай заң шығатын болса, неге біз бастан сырт елдің машиналарын кіргіздік елге? Сол кезде шешілу керек еді. Ескі ереже жаңа талап қойған соң, тұлпарын тіркеуге қоймаған тұрғындар жиылып мәселені талқылап жатыр қазір. Пікірлерінше, бұл ереже кедендік одақ кодексіне қарама-қайшы. Біз көлікті Армениядан заңды түрде сатып алдық, ол жақта өзіміздің атымызға түсірдік. Мұның барлығы кедендік одақ талаптарына сай. Одақ кодексінің 25-ші бабында кез келген тауар, соның ішінде техника да бар, мүше елдердің аумағында ешқандай кедергісіз жүре береді делінген. Ал біздің ел бұған шектеу қойып тастады. Сонда біз кедендік одақтың әу баста құрылған мақсатына қарама қайшы жұмыс істеп жатырмыз ба? Ескереже деп отырғанымыз, ішкі істер министрлігі өкілдерінің айтуынша Қазақстанға кірген көлік 10 күн ішінде тіркеуге қойылуы керек деген талап бұрыннан бар. Тек бұған дейін заңға бағынбағандарды жауапқа тартпай, ескертумен шектеліп келген. Заңда көрсетілген талаптарды мәжбүрлі түрде орындатуға жол көлігі оқиғаларының көбейіп кетуі себеп болып отыр дейді. 2019 жылы шетелдік нөмір таққан көліктер 1854 жол көлігі оқиғасына себепкер болған. Салдарынан 132 адам көз жұмды, тағы 500-ге тарта адам түрлі дене жарақатын алған. Тағы бір ескеретіні, Қырғыз, Ресей, Армения көлігі деп бөліп жарылмайды. Талап барлық елден келген көліктерге ортақ. Барлық автокөліктерге, яғни басқа мемлекеттерде тіркелген мемлекеттік органдарда, басқа мемлекеттік өкілетті органдарында тіркелген автокөліктерге қатысты. Соңғы дерек бойынша елімізде шетелдік нөмір таққан 100 мыңнан астам көлік жүр.
Егер ереже бұрыннан бар болса, бізге неге ерте ескертілмеді дейді көлік иелері. Бас қосқан жүргізушілер бір реттік акция жасап, көліктерін тегін заңдастырып беруді сұрайды. Халық арасындағы пікір екі ұдай. Әрекеттері заңнан әрі екенін біле тұра. Көлік кіргізгендер әу баста біздегі ережелермен санасу керек деп санайтындар да бар. 4 миллионнан астам көлік бар Қазақстан аумағында. Сол 3 миллион 900 мың адам заңда тіркейді да көліктерін. 100 мың теңгенің адам неге тіркемейді? Өзің айтқыш. Сонда олар артып қана 3 миллион 900 адамы. Басым көпшілігі заңға бағынады. 99% бағынады, 1% бағынбайды, одан кейін үкіметке талап қояды. Я, конечно, с одной стороны понимаю. Мұндай көлік иелерін бір жағынан түсінуге де болады. Дей тұрғанмен шетел асып, көлік әкелді оларды ешкім мәжбүрлеген жоқ қой. Бұл олардың өз шешімі. Яғни өзгелерге кінәні арта салуға болмайды. Кезінде барған тәуекелдеріне жауап беретін кез келді. Түсіністік танытқанымызбен әр нәрсеге әділ қарауымыз керек. Хош, енді көлік тіркеудің талаптарына тоқталайық. Кеденнен көлік өткізгендер бірнеше түрлі төлем өтеуге мәжбүр болады. Шетелден келген көліктерге кедендік баж салығы, яғни растаможка деп аталады, соны төленеді. Ол енді бұрыннан бар дүние. Бірақ одан кейін 15 жылдың жамасынан бастап біздерге утилизациялық алым, яғни утилизационный сбор дейді, сондай төленуі керек. Үшінші первичный регистрация, яғни алғашқы тіркеуге қою құны. Қалтаға түсетін салмақтан бөлек техникалық қауіпсіздіктің регламенті тағы бар. Біздің елге құжаттарын толық рәсімдеу үшін автокөлік белгілі талаптарға сай болуы міндет. Жеке тұлғалар үшін Евро 4, заңды тұлғалар үшін Евро 5 стандартынан кем болмауы шарт. Мәселен, Еуроодақ елдеріне 2005, АҚШ пен Кореяда 2006, Жапония мен Ресейде 2010 және Қытайда 2012 жылдан кейін жасалған көліктер Евро 4 стандартына жатқызылады. Айрықша белгілері ол артқа орындықта кішкентай баланың орындығын ұстап тұратын белдемелер болу керек. ISOFIX. Одан кейінгі жаңағы күндізгі жүретін жүру шамдары болу керек. Одан кейінгі жаңағы ABS құрылғысы ол көлікте орнатылуы. Және соңғысы қауіпсіздік жастықшалары болуы міндет. Баршамызға аян, сырттан келген көліктердің басым бөлігі бұл стандартқа сай келмейді. Министрлік өкілінің айтуынша олардың тек жалғыз жолы бар. Олардың иелері ол автокөлікті алып келген кезде ол заңнаманы бұзып алып келгенін білді ғой. Яғни ол автокөлік біздің Қазақстан Республикасында тіркелуге құқы жоқ. Яғни ол автокөлікті біздің Қазақстан Республикасынан шығару керек. Арзанға алмақтың да салмағы бар екенін енді сезініп жатырмыз. Әзірге Монголия, Армения, Қырғызстан, Ресей елдерінен келген темір тұлпарларды айыппұл тұрағына тоғытып жатқан жоқ. Тек қатаң ескерту жасалды. Дегенмен арқаны кеңге салмай құжаттарымызды тез арада жөндеп алғанымыз абзал. Заңға бағынбағандарды қатаң жазалау туралы үкім күннің күнінде шығып қалмасына кім кепіл? Оңғар Алпысбайұлы, Мақсат Тастембеков, Аттан.